Жасым небәрі 21-де болса да, тағдырдың тәлкегіне ұшыраған жанмын. Тіптен қалай өмір сүрерімді де, қандай жоспар құрып алға ұмтыларымды да білмеймін. Қазіргі таңда бала күтуші болып жұмыс істеймін. Ал жеке өмірім 18 жасымнан бастап құртылды. Үлкен қалаға жұмыс істеуге келген жылы, қысқы уақытта жұмыстан қайтып бара жатқанымда, қараңғы көшеде бір жігіттің зорлығын көргенмін. Түсінікті шығар, ол мені зорлады. Сол қорқыныштан кейін өзімді қорғап, бұл жайтты ешкімге айтпадым. Уақыт өте келе әлеуметтік желіде бір жігітпен таныстым. Бірақ кездесуге қорқып жүрдім. Бірақ қашанғы қорқа бермекпін, Бағзаттың сыпайы сөздері жабырқап жүрген жаныма жылу бергендей, оны жақын адамымды тапқандай сезіндім. Кездесуге рұқсатымды бердім. Кездесіп ара-тұра қыдырып тұрдық. Басында бәрі жақсы сияқты еді. Әдеттегі бір кездесуде үйіне кино көруге шақырды. Оның жақсы жігіт екеніне көз жеткізген едім, сондықтан еш ойланбастан бардым. Үйінде ешкім жоқ, екеуміз диванда отырып мелодрама көрдік. Мені құшақтап отырған Бағзат шашымнан иіскеп, мойнымнан сүйе бастады. Ол кездесудегі қалыпты қимылдары ғой, сабырлы отыра бердім. Бір кезде оның әрекеттері өзгере бастады. Қорқып кеткенім соншалық тоқта деп айқайлап жіберіппін. Оған басымнан өткен жайтты айтып бердім. Барлығын түсіндіріп, түсіністік танытуын өтіндім. Мені аяғандай құшақтап, сені ешкім енді ренжіте алмайды деді. Дегенмен киноның соңында нәзік махаббаттың қылы шертілді. Сезімнің жетегінде кетіп қалдым ба білмеймін. Қарым-қатынасымыз осылай жалғасып жатты. Оның қызғанышын бұрын байқамаған екенмін. Соңғы уақыттары болмашыға қызғанып, тіптен қол көтеруге дейін баратын болды. Маған үйленбей жатып бұлай қол көтеретінін түсіне алмадым. Қанша ескертіп айтсам да, ол бұл әдетін қоя алмады. Менде амал жоқ, оның мені пәкемес күйімде қабылдаған үшін көніп жүрдім. Ауылға бармағалы біраз уақыт болған. Бағзат екеумізде қайта-қайта ұрысып жүргенбіз. Біраз уақытқа арамыз ажыраса, қадірімді түсініп қол көтеруін доғарар деген оймен ауылға кетіп қалдым. Ауылда ата-анаммен арқа-жарқа болып қауышып, үйде аунап еркелеп жаттым. Бір күні сыныптас құрбыларыммен туған күн кешіне бардым. Бір жігіт биге шақырып қоймады. Туған күн аяқталған соң, үйлеріне жеткізіп салмақ ниетте жігіттер қыздарды машиналарына бөліп алды. Марал екеуміз кеште биге мені шақырып қоймаған Исламның машинасына отырдық. Жігіттердің сыртта не ақылдасқанын білмеймін, біраз тұрып қалды. Рөлге Ислам отырып, жолда келе жатырмыз. Артымызда бір досының машинасы қалыспай келеді. Не болып, не қойғанын түсіне алмадым. Барлығы бір-ақ сәтте. Машинадан сүйреп түсірген әйелдер қинап басыма ормал салды. Қарсыласып жатқан мені Ислам көтеріп ала кетті. Қалмаймын деп жылап әлекпін. Ислам мен оңаша қалдыруларын сұрандым да, оған абыройынан айырылып қалғанымды айтып салдым. Сенбеді ме, әлде тағдырына жазғанға көнді ме, не болса да қаласың деп кесіп айтты. Алматыда қалған Бағзатты қимадым. Бір жағынан қандай болсам да, жар етпек боп бекініп тұрған жігіттен де бас тартқым келмеді. Бет ашар өтті. Отбасылық өмірім бір сыдырғы өтіп жатты. Уақыт өте келе Ислам ішіп келген күндері өткенімді есіме салып, кемшілігімді бетіме басатынды шығарды. Қайткен күнде де жағдайым өзіме мәлім. Бала туып берсем ұмыт болар деп ойладым. Бірақ ауыр сөздері былай тұрсын, тепкілеп ұрып сабайтын болды. Осындай ауыр соққыдан бір күні ауруханадан бір-ақ шықтым. Мұрным сынып төсекте жатырмын. Бағзатты мені ұрғаны көз алдыма келді. Енді күйеуімнің жұдырығын жеп жүрмін. Неге менің өмірім тепкінің астында өту керек? Неге тағдыр маған сонша қатал? Мен әдейі пәктігімнен айырылғаным жоқ қой, мен құрбан болдым емес пе? Тағдырыма налып, еңкілдеп жылап жатқанымды көрген анамның жүрегі езілді. Арыз жазып, Исламды сотқа берді. Оның да айтар арызы бар екен. Ата-анама, бәріне менің абыройсыз босаға аттағанымды, оған сеніп айтиқан сырымды жайып салды. Қазір менің тәнімдегі жара жазылған, бірақ жанымның жарасы емделер емес. Ата-анамның маған көзқарасы өзгерген. Меніңше, олар зорлықтың құрбаны болғаныма сенбейтін секілді. Өмірге қатты қапалымын.
Ақыл айтшы, тыңдарман.